Ақмола облысында 605 елді мекен бар. Ондағы мал басы 800 мыңнан асады. Е, ауылдағы мал саны артқанмен жайылымдық жер жыл санап азайып барады. Бұл шаруаларға қолбайлау болып тұрғаны жасырын емес. Ал сала мамандары болса, қордаланған мәселені шешіп, тиісті жұмысты уақытылы жасап жатырмыз деп ақталды. 2021 жылы баламалы жер телімін беру арқылы 2,1 мың гектар жайылымдық жер алынды. 0,7 мың гектар алаңға жасалған келісімшарт ерікті түрде бұзылды. Сондай-ақ шөп шабу және мал жаю үшін жеке тұлғаларға 14,7 мың гектар көлемінде жер берілді. Жайылымдық жер тек қағаз жүзінде ғана азаюда. Үкіметтің кеңейтілген отырысында мемлекет басшысы осылай деді. Президент тізбектеген тізімде Ақмола облысы да бар. Сондай Қасым Жомарт Тоқаев ауыл тұрғындарына малын фермерлердің жеріне жаюға рұқсат беріледі деген жалған меморандумның жасалғандығын да атап өтті. Президент көтерген мәселені біз де сұрап білдік. Қанша жалған меморандум жасалып тұр? Было заключено меморандумов на площадью 1,1 миллиона гектаров. И на сегодняшний день у нас действующих реальных меморандумов 219 на площадью 545 тысяч гектаров. Я ұсынылған меморандумның дені жалған болып шықты. Қазіргі таңда 219 келісім шарт қана қалып отыр. Алдағы уақытта осы шарт аясында жұмыстар өрби түспек. Абзал Азаматұлы, Медет Қайыркенов, Жамбыл Балтаев, Көкші ақпарат.